Ассаламу алейкум, эфирде бірінші студия бағдарламасы тізгіндемен Оразғали Амангелдіұлы. Ұлттық экономика министрлігінің бұйрығына сәйкес, Отбасы банк биыл 1 сәуірден бастап дипломмен ауылға бағдарламасының сенімді агенті болып тағайындалды. Аталмыш жобаның тың тетіктері қандай? Осы орайда 1 студия бағдарламасының қонағы Гүлнұр Нұрмұхамед, Отбасы банк қаржы кеңесшісімен сұхбаттаспақпыз. Гүлнұр ханым, студиямызға қош келдіңіз. Енді атап өткендей, расында да қазір жастардың басым бөлігі, көпшілігі дейміз, ауылдық жерге барып еңбек етіп, өзінің еңбек жолын сол жерден бастап, тәжірибе жинақсы келетін жастар көңілімізге қарай, расында айтатын болсақ, өте көп деп айтуға болады. Бұл әрине қуантатын жағдай, ауылдық жерді көркейту мақсатында да, экономикасын дамытуға да септігін тигізетін тың тетіктердің бірі деп айтуға болады. Енді осы орайда әрине әрбір жастарды болсын, кез келген маманды толғандыратын мәселелер бір бұл баспана. Әрбір жерге барып, ешбір уайымсыз баспанада тұрып, жұмысын істеу үшін барлық жағдай жасалу керек. Енді осы орайда да арасында да Отбасы банк арқылы тиімді шарттар да қарастырылып жатыр, көптеген бағдарламалар да тіпті алып қарайтын болсақ, депозиттердің, ипотекалардың өзі де ашылып жатыр. Енді бүгінгі таңда осы дипломмен ауылға бағдарламасы жайында қандай ипотека жұмыс істеп жатыр, қандай бағдарламалар қолға алынып жатыр, енді өзіңіз ақ қарасын ажыратып берсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Бұл дипломмен ауылға бағдарламасы ол бұрыннан жұмыс жасап келе жатқан. Тек бізге бұл ұлттық экономикалық министрлігінің бұйрығымен бізге осы 1 сәуірден бастап Отбасы банкіне өтті. Қазіргі таңда дипломмен ауылға несиесін алған жастарға 1 мамырға дейін депозит ашып, ағымдық счеттарын ашып үлгіру керек. Өйткені келесі 1 мамырдан кеш қалса, несиелерін төлейтіндей болып. Бұл дипломмен ауылға бағдарламасын біздің Отбасы банкті неге таңдады деп ойласаңыз, бізде жақсы платформа бар, цифрлық платформа, барлық жағдай жасалынған, жаңағы ешқайда барып қажет жоқ, үйде отырып планшет арқылы өзінің қалаған үйін алғысы келетін болса, өзіне өтінім тастауына болады. Яғни бұл жерде тағы сұрақтың бірі, басқа да өзге ұйымдар осы ипотекамен сіз айналысты деп атап өттіңіз, 1 сәуірден бастап сіздердің құзырларыңызға берілді. Яғни өзге жерде тіркеуде тұрған, өзге жерде осындай несиені ашқан азаматтар сіздерге қайта, былайша айтқанда, тіркелу үшін уақыт жеткілікті ме, үлгере ме, оларға қандай талаптар болады? Бұл бұрын жаңағы несие алған адамдарға байланысты, олардың несиесі бұрын басқа құзырлы органдарда болған. Қазіргі таңда біздің Отбасы банкта болғандықтан барлық өзінің несиесін 1 мамырдан бастап Отбасы банкта төлейтін болады. Сондықтан біз қазіргі таңда үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Жаңағы несие алған адамдарға звондап хабарласып, оларға жаңағы депозит ашып беруге, ағымдық счет ашып беруге тырысып жатырмыз. Бізде оған міндетті түрде банкқа келіп қажет жоқ. Оған 3 жолы бар. Бірінші жаңағы колл-центр дейді, біздің қысқа номер 300 номеріне хабарласса, сол жерден жаңағы өзінің депозитін ашып береді, жаңағы ағымды счетін ашып береді. Бұл жерден міндетті түрде ағымды счет ашу керек. Болмаса, егер де 2-ші жолы жеке кабинет дейді, жаңағы Отбасы банк жүктеп алады өзіне приложение. Сосын сол жерден өзінің жаңағы биометриялық тексерістен өтіп, өзінің жеке кабинетін ашып, сол жерден де депозитін болмаса ағымды счетін аша алады. Үшінші жаңағы осы Қостанай қаласында бізде көптеген кеңес орталықтары бар, болмаса біздің Әл-Фарабиде 67-те орналасқан филиалға келіп ашуыны керек. Бірақ жылдамдатып 1 мамырға дейін ашқандары дұрыс болар еді. Яғни 1 мамырда қабылдау аяқталады? Қабылдау аяқталады, да. 1 мамырға дейін бізге уақыт бар, сол уақытқа дейін тырысып ашып үлгеру керек. Ол өте қиын шаруа емес, егер де соған бір 15 минут уақыт бөлсе, ол қазір де ашылатын нәрсе. Тек қана жаңағы ағымды счет номер болу керек қой, өйткені жұмыс орнына барып тапсыру керек болады да. Қазіргі сәтте көріп отырған азаматтар болуы мүмкін, ауылда қызмет етемін дейтіндер, яғни 1 мамырға дейін әлі де 1 аптаның уақытындай уақыт жеткілікті деп айтуға болады. Дегенмен де 1 мамырдан асып кеткен жағдайда, кейін эфирді көрген жағдайда азаматтар өтініш бере ала ма, қандай да өзге талаптармен болсын? Жоқ, қазіргі таңда біздің Қостанай облысы бойынша сол жаңағы дипломмен ауылға бағдарламасымен алған жастарға бізде тізім бар. Сол тізіммен жұмыс жасап жатырмыз, звондап, хабарласып. Әрине барлық
нені алайық деп, аймақты бірден алайық деп жатырмыз. Сондықтан хабарсыз қалмады деп ойлаймын. Өйткені қазіргі таңда бізде әлеуметтік сет бар, бізде осында хабарландырулар бар. Сондықтан оның сыртында консультанттар, кеңесшілер банктың әр жаңа несесі бар адамға хабарласып жұмыс жасалып жатыр. Жалпы жас маман егерлер енді осы университет қабырғасында да болуы мүмкін, колледж қабырғасында студенттер болуы мүмкін. Ол екеуінің арасында қандай да бір талаптар өзгеруі мүмкін бе? Немесе жоғарғы оқу орны мен орта оқу орнын бітірген азаматтар барлығы осы несиені рәсімдеп баспанаға ие бола ала ма? Бұл дипломмен ауылға деп өзі аты да айтып тұр ғой. Мысалы сіз қалада тұрып бұл бағдарламамен ала алмайсыз. Тек қана егер де дипломыңызды алып ауылға барып сол ауылдағы керек маман болатын болсаңыз, әрине сіз өзіңіздің ұялыңыз келетініңізді айтып, жаңағы бізде платформа бар, otbasibank.kz, сол платформа арқылы өзінің өтінімін қалдырады. Өтінімін қалдырып, бұрын қалай еді, бұл бірінші бір органға барып документ тапсырады, ол екінші басқа органға жібереді деген сияқты ол. Қазір бізде жаңағы, бізде цифрландырылған болғандықтан, қазір барлығын құжат керек нәрсе планшетпен жаңағы кілтті, ЭЦП кілтті болатын болса, сол бір платформадан отырып өтінім қалдыра береді. Ол жерде жаңағы қандай мамандықтар болу керек? Әрине жаңағы білім, спорт, қазір айта кетейін, тағы да бардым жерде. Денсаулық саласының болу керек, әлеуметтік, мәдениет, сол әрине осындай салада жұмыс істейтін қызметкерлер болса, әрине бұл бағдарламамен алуына болады. Бұл бағдарламамен ең жоғары көрсеткіш 1,5 әлеуметтік көрсеткіш 5 миллионға дейінгі сумманы алуға болады. Ауылға барсаңыз, проценті жаңағы 0,01%-пен алады. Өте тиімді жастарға арналған бағдарлама. Түсінікті. Енді әрине бұл жерде ауылда қызмет ететін азаматтар әрине бұл жерде еңбек жолын бастағысы келеді, дегенмен де кейінгі алда уақытта болсын, немесе тәжірибе жинағаннан кейін жоғарғы оқу орындары болсын, қалалық орталықтарға жұмысқа орналасқысы келетін азаматтар да болуы мүмкін. Яғни бұл жерде баспанаға ие болу үшін белгілі бір уақыт беріле ме? Мәселен, 5 жылдың көлемінде деген сияқты. Жоқ, оның барлығын біз операторымыз ғой. Біз ақша бөлмейміз, біз оларға үй бермейміз, сондықтан біз операторымыз. Тек қана байланыстырушымыз. Ал бұл жерде жаңағы үй алғысы келетін болса, жаңа ауылға барады. Сол ауылда егер де сол мамандыққа керек болып тұратын болса, сол жергілікті акимат ақшасын бөліп сайтқа салады. Сол сайтта егер де сондай мамандықтар керек бізге үй береміз деген болатын болса, сол жерге көшіп барып, заявканы жаңағы өтінімді біздің сайт арқылы тастайды. Енді түсінікті. Жалпы тағы сұрақтардың бірі, ауылдық ипотеканы осы рәсімдеген кейбір мамандар дейміз, жас мамандар, жалпы оларға қандай да өзгерістер бүгінгі таңда енгізіліп отыр ма? Жоқ, оларға ешқандай өзгеріс енген жоқ, тек қана оператор өзгерді, ендігі несиелерін ол біздің отбасы банк арқылы ғана төлейді. Басқа ешқандай өзгеріс келген жоқ, қалай төленді, солай тек қана несесін біздің банк арқылы ғана төлейді. Яғни сіздерге басқа жерге төлеген несиені сіздерге келіп барлығын ауыстырады. Дегенмен де осы жылдыңда диплом алып жатқан азаматтар сіздерге келіп тіркеледі биылғы жылдан бастап, иә? Иә. Бізге келіп қажет жоқ, жаңа айтып кеттім. Үш жыл. Цифрландырылған деп тағы да айтып кетейін, өйткені өте тиімді. Мысалы, ол үшін қалаға келіп уақытын бөліп керек емес, үйде отырып өзінің планшеті жаңағы болмаса ЭЦП кілті дейміз ғой, сол болатын болса үйден отырып та өтінім бере берулеріне болады. Ол ендігі алатын мамандарға айтып отқан, ал бұрын алып кеткен дипломмен ауылға деген бағдарламамен алған адамдарға ол оған қатысы жоқ. Енді алам деген мамандар болмаса. Түсінікті. Расында да үш жолдың барлығын бірдей сенімді түрде белгіленген несиелерді ашуға болатын көзім жетіп отыр. Расында да өзіңіз атап өткендей электрондық нұсқада планшет, күнделікті ұялы телефонның арқасында және де тіпті офлайн түрде де келіп ашуға болады деп өзіңіз атап өттіңіз. Жалпы 15 минуттың көлемінде барлық уақытты қамтиды. Енді келесі кезеңге көшетін болсақ, мәселен, бұл 15 минутқа белгіленген жұмыс, азаматтар оны шешкісі келеді, яғни несиені рәсімдеген кезде қандай құжаттарды қабылдау керек? Енді бұл жерде қазір интернетті ақтарып іздерместен бұрын өзіңіздің аузыңыздан естіп өтсек, қандай маңызды құжаттар керек? Құжаттарының арасында тек қана жаңа төлқұжаты, өзінің төлқұжаты керек болады, и жаңа телефоны болу керек, қолында, өйткені біз
хабарландыру жібереміз, сол жерге код келеді, жаңа жеке кабинет тіркеу үшін оның өзінде де. Өйткені жеке кабинетті тіркелу үшін де телефонсыз ештеңе жасалмайды, тек қана төлқұжаты болса болды. Сосын номер жұмыс істеп тұрса болды. Яғни төлқұжат арқылы дипломның барлығын тексеріліп бекітіледі. Да. Түсінікті. Енді әрине қазіргі кезде жас азаматтарды алатын болсақ та орта буын өкілдері де депозитті ашуға былайша айтқанда қарқын алып жатыр. Яғни бұл өте тиімді бірінші жағынан, екінші жағынан өте жеңіл түрде келеді. Әсіресе өзіңіз атап өткендей бұл жас азаматтарға, жас мамандарға, ауылдық жерлерде еңбек ететін ендігі жас мамандарға өте үлкен септігін тигізіп жатыр. Жалпы енді өзіңіз қысқа нұсқа атап өтсеңіз депозитті не үшін ашу керек, оның тиімділігі қандай, міндеттерін? Депозитті негізі бұл негізі ұялатын болсаңыз депозитті негізі үйде емес, ақшаны үйде емес, негізі депозитті салып жинаған тиімдірек. Неге? Сіз біріншіден ақшаны депозитқа жинап жатқан уақытта сіздің счетыңызға бал жүреді. Ол дегеніміз ол болашақта сіздің алатын үйіңіздің несиесін төмендетуге көмектеседі. Сіз ертең егер де 3 жылдың көлемінде қандай да ақша жинап алып, 3 жылдан кейін үй аламын дейтін болсаңыз, сіздің жылыңыз бар, біріншіден ашылған уақытыңыз бар, екіншіден жинаған ақшаңыз бар, үшіншіден балыңыз бар. Сіз бізден келіп ең төменгі пайызбен үй алуға мүмкіндік береді. Ал егер де сіз депозит ашпасаңыз, онда сіз әкеліп депозитқа ақша құям дейтін болсаңыз, үйде жинап ақшаны депозитке құям дейтін болсаңыз, әрине біз сізді білмейміз, депозит ақша жиналмаған, бал жиналмаған, береміз сізге де кредитті, бірақ проценті өте жоғары болады. Сондықтан қазіргі таңда мысалы депозит ашылмаған адамдар болатын болса, ақшаларын үйде емес, қазіргі тиімді үй алам деген жоспарда болатын болса, онда әрине депозит ашып, депозитті жинағандар дұрыс. Түсінікті. Қазіргі кезде енді былайша айтқанда орта буын өкілдері біздің ата-аналарымыз болсын, яғни 50-40 жас шамасындағы ер-әйел азаматтар ол көбінесе банк ұйымдарына сенімсіздікпен қарайды. Бұл сөздің шындығы. Жалпы кейбір бұл тиімсіз дейді, екінші жағынан бұл қауіпті деп жатады. Егер қандай да бір жағдай болған кезде біздің ақшамыз жоғалып кетуі мүмкін, қандай да бір қауіпті жағдайға ұшырауымыз мүмкін дейді. Яғни бүгінгі таңда депозитте ақшаны ұстау, тіпті банк қарамағында өзіміздің жеке ақшаларды мысалы сол жерге табыстау бүгінгі таңда қаншалықты қауіпсіз деп айта аламыз? Оған сенімділік, кепілділік бар ма? Әрине кепілділік бар, сіздің ақшаңыз сақталады, бізде сақтандыру қоры бар, сіздің ақшаңыз 10 миллионға дейінгі сумаңыз сақталады. Егер де қандай да ситуация, мысалы айтамыз, инфляция, там, девальвация болып жатқан жағдайда, сіздің ақшаңыз сақтандырылған. Оған кепіл болатын, бізде мысалы теңгенің құлдырауы менен доллардың өсуіне байланысты, бізге 10%-дық компенсация осы март айында ақша түсті. Мысалы сіздің ақшаңыз, счетыңыз ақшаңыздың үстіне теңгенің түсіп кетуіне байланысты ақша түсіп, қазіргі таңда депозиттарының өзінің мысалы теңгелік депозиттары өздерінің ақшаларын көбейтіп алатқан жағдай бар қазіргі таңда. Сондықтан қазіргі таңда менің ойымша үйде жинағандан гөрі ақшаны банкта жинаған дұрыс сияқты. Өйткені неге? Қандай да болса өзіңіздің процентіңізді алып отырасыз, екіншіден сақтандыру қоры бар деген сияқты. Сонымен қатар жаңағыдай девальвация, инфляция болып жатқан жағдайда үйдегі ақшаға ешкім ақша қоспайды, ал банкта сақтағандықтан сіздің үстіңізге компенсация қосылады. Мысалы қазіргі осы жақын арада бізде көбісі компенсация 10% алды депозиттарына. Тіпті былай айтып қарайтын болсақ та үйдегі жиналған қаражатқа қауіпсіздік бар деп те айтуы қиын. Бұл жерде түрлі жағдайлар болуы мүмкін, тіпті өзіңіз атап өткенде инфляция төмен деген жағдайда да қаражаттың тіпті нөлге дейін де жетіп қалуы әбден мүмкін. Расында да бұл жерде қауіпсіздікке ешкім кепілдік бере алмайды, ал банк қызметкерлері болсын, банк тарапына ақшаны ұйымдастырған кезде бұл әрине қауіпсіздік бірінші орында болады. Енді дипломмен ауылға бағдарламасына қайта оралатын болсақ, жалпы қазіргі кезде дәл осы сәтте жас азаматтар көріп отыруы мүмкін, биылғы жылы түлектер дейміз, жалпы бітіріп енді жұмыс іздеп жатқан азаматтар болсын, жалпы дипломмен ауылға бағдарламасын шешкен азаматтар баспаналы болу үшін кімге және қайда жүгіну керек? Және өзіңіз атап өткендей үш жол бар, дегенмен үш жолдың алдынан бұрын қайда байланысқа шығып, кіммен бірге жалпы осы құжаттарды рәсімдеумен айналысу керек? Ол үшін жаңа айтып отырмын ғой, жергілікті акимат өзі ақшаны бөледі. Бізге мынандай мамандар қажет, осынысына мамандар керек деп біздің сайтқа жүктейді.
сол сайтқа жүктелген кезде, егер де сол жергілікті әкиматта үй алғысы келетін маман болатын болса, жаңа айтым, білімге, спорт, мәдениет, соларға қатысқан адамдар болатын болса, олар жаңағы біздің платформа отбасыбанк.кз сайтына кіріп, платформа арқылы өзінің өтінін қалдырады. Сол жерде барлық рәсім сол жерде жүреді. Сайт арқылы жүреді. Ал нақты тек қана бұл жерде ақшаны акимат бөлу керек қой. Акимат бөлгеннен кейін барып, уже біз өтінім қабылдаймыз. Өтінімді сол жерде барлығы көрініп тұрады да, барлығы не істеу керек екен жазылып тұрады. Түсінікті. Енді қазір өзіңіз атап өткенде білім саласы болсын, денсаулық саласы және де өзге де мәдениет саласындағы қызметкерлер жас мамандардың арасында сұрақ туындауы мүмкін. Яғни білім саласына қарағанда менің дәрежем, тәжірибем жоғары болуы мүмкін, менің үй алуға мүмкіндігім одан бетер арта түсе ме? Немесе дәрігер мамандығына қарағанда білім саласы тезірек үй ала ма деген ондай ұсыныстар, жалпы ондай қағида бар ма? Немесе барлығына бірдей ма? Жоқ, ол барлығына бірдей, өйткені әр аймақтың өзіндік керек, маманы керек. Мысалы, бір аймаққа мұғалім керек болуы мүмкін. Мысалы, бір физика маманы керек, мүлі математика маманы керек болуы мүмкін. Бір аймаққа дәрігер керек болуы мүмкін. Әртүрлі, әр аймаққа әртүрлі. Мысалы, ол сізге ана білімге көбірек, жаңағы медицина көбірек деген емес, ол жерде маманның тапшылығына байланысты беріледі. Оның барлығын жергілікті акимат өздері шешім қабылдайды. Біз тек қана жаңағы екі акиматпенен жаңағы маманды байланыстыратын біз байланыс орталығы деп айтуға болады. Түсінікті. Жастармен арасында әкімшілікпен арасындағы алтын көпір дейсіз, ол баспаналы болуға. Керемет. Енді жалпы статистика жөнінде де не дейтін сұрағымыз келіп отырып, бірінші сәуірден бастап, бірінші мамыр аралығында сіздер енді құжаттарды қабылдап, өзге де құжаттарды осы отбасы банкіне ауыстырып, жалпы өздеріңіз есептеп статистиканы сөйлеттіңіздер. Бүгінгі таңда бірінші сәуірден бастап қазір уақытқа дейін қанша азаматтар үй алғысы келіп жатыр, осы дипломмен ауылға барам дейтін азаматтардың саны белгілі болып жатыр ма? Жоқ, бізге қазір дипломмен ауылға бағдарламасымен үй аламын дейтін ақпарат әлі жоқ, біз әлі күтудеміз. Өйткені біз тек қана енді ғана қолымызға алдық, біздің қазіргі жұмысымыз бұрын несие алған азаматтарды біздің платформаға енгізу. Қазіргі таңда жұмысымыз. Кейінгі, егер де сайттан сұраныстар түсіп жатса, оны жаңа жергілікті акимат өздері жариялайды, өздері айтады. Сол кезде ғана біз уже өтінім қабылдаймыз. Яғни жалпы осы бағдарлама бойынша несие рәсімдеген азаматтар бүгінде бар ма? Ол рәсімделген ғой, қазіргі таңда жоқ. Қазіргі таңда жоқ, өйткені біз тек қана айтып тұрмын, бірінші сәуірден бастап қолға алдық. Қазіргі таңда біз сол жасалған жұмыстарды өзіміздің платформаға енгізіп жатырмыз. Ендігі алам деген жастарға біздің әрине есігіміз ашық. Әлі ешқандай жастарға өтінім қабылдаған жоқпыз. Түсінікті. Енді қалалық жердегі азаматтардың да маңызды сұрақтарының бірі, бұл әрине баспана. Күн өткен сайын баспананың бағасы да, қолжетімділігі де былайша айтқанда созылып бара жатыр. Бүгінгі таңда бізге белгілі көптеген осы телеарна қабырғасында болсын, өзге де жастармен ақпараттық түсіндіру жұмыстары кезінде жас шаңырақ деген бағдарлама жүзеге асырып жатыр. Көптеген жастардың арасында қызу талқыға түскен ең өзекті бағдарламалардың бірі деп атауға болады. Себебі бұл жерде өте тиімді несие. Бұл бірінші кезекте енді өзіңіз нақтырақ айтып берсеңіз, әрине бұл алдағы уақытта жас шаңырақ бағдарламасы толыққанды белгілі болған кезде біз тағы да жастар үшін арнайы бағдарлама түсіреміз ба деген ойымыз бар, дегенмен де өзіңіз алдын ала аңдатпа ретінде айтып өтсеңіз. Жас шаңырақ бағдарламасы бұл өте тиімді бағдарлама. Жас мамандарға 35 жасқа дейінгі мамандар алуына мүмкіндік бар. Бұл жерде жаңағы 10% салады үйдің бағасын и өзінің 5%-мен үй алуға болады. Былтырғы таңда, былтыр осы бағдарлама бойынша болды, бізде жаңа 44 маман өзінің баспанасына ие болды, жаңа 638 миллион ақша бөлініп жас мамандарға үйлер берілді. Бұл жұмыс бізде қазір қарқынды жұмыс жасап жатыр, біз әкімшілікпен жаңа іс-шараларын жүргізіп жатырмыз, биылғы жылы тағы да жоспарлануда. Негізі жаңа жас мамандарының 35 жасқа дейін болу керек, жаңа мемлекеттік қызметте болу керек деген сияқты, оның барлығын ертең тағы да бізде аңдатпа болады, сол кезде толығымен айтамыз.
Сурт, енді жас шаңырақ жалпы бағдарламасы бүгінгі таңда іске асырылып жатыр. Ол алдағы уақытта да жалпы қателеспесем осы мамыр айынан бастап құжат қабылдау істерде басталады ма? Немесе әлде бұл жүзеге асырылып жатыр ма? Құжатты, бұл жас бағдарлама бойынша құжатты негізі жергілікті акимат қабылдайды. Бізге жергілікті акиматтан кім өтті, бізге сол қағазбен келеді банк. Біз сол өткен азаматтарды несиелей рәсімдейміз. Сөйтіп, енді тағы да қайтып осы дипломмен ауылға бағдарламасы жайында қайта оралатын болсақ, бүгінгі таңда расында да жастардың ауыл сапында, ауыл қатарында қызмет етіп, осындай ауылдық жерді кеңейтіп, былайша айтқанда экономикасын дамытып, өзінің де тәжірибесін ұштастыруға таптырмас мүмкіндіктердің бірі деп айтуға болады. Бүгінгі кезде енді расында да ауыл ипотекасына беріп жатқан азаматтардың өзіңіз атап өткендей, бүгінгі таңда саны жоқ дедіңіз ғой, алдағы уақытта болады. Яғни бұл қабылдаулар келесі жылдан бастала ма, немесе сіздер диплом алған сәттен бастап, яғни маусым айында, шілде айында қабылдай бересіздер ме? Жоқ, ол айтып тұрмын ғой, жаңа ол біз ортадағы оператормыз ғой. Біз ол қабылдау уақытында нақтылап айта алмаймыз. Қазіргі таңда неге өйткені біз әзірге нақты білмейміз. Қай кезде басталады, қай кезде болатын, ол ақшаның бөлінуіне байланысты, жергілікті акиматтың мамандың керек болуына байланысты. Көптеген әрине бұл жерде бар өзіндік нюанстар. Соның барлығы қалай шешіледі, біз сайтқа қоямыз. Бізге осындай мамандар керек, осындай үйлерге алуға болады деген сияқты. Сол кезде өздері өтінім береді. Ал нақты уақыты әлі белгісіз. Жалпы осы дипломмен ауылға бағдарламасындағы баспаналы ипотекасы тек қана Қостанай облысы бойынша ма, немесе Қазақстан аумағы бойынша жүзеге асырылып жатыр? Қазақстан аумағы бойынша жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда. Бұл жаңа айтып тұрмын ғой, біз ұлттық экономикалық министрлігінің бұйрығымен 1 сәуірден бастап отбасы банкі арқылы жүзеге асады деп айтылды. Бұның барлығы біз жоба дипломмен ауылға жобасының біз сенімді агентіміз. Айтып отырмын ғой, біз жаңағыдай ешқандай шешім қабылдамаймыз, тек қана ұштастырушы. Гүлнұр ханым, енді жауабыңызға рахмет. Тағы да сұрақтардың бірі, бүгінгі таңда Қостанай елінің азаматтары өзге де көршілес жатқан облыстардың ауылдарында қызмет еткісі келетін жағдайлар да болуы мүмкін. Жалпы ондай жағдайда кімге өтініш беру керек, қай облыстың әкімшілігіне барып өтінішті тапсыру керек? Әрине, сіз егер Қостанай облысында болатын болсаңыз, Қостанай облысының өзінің жеке жергілікті акиматына хабарласасыз. Егер де сіз басқа облысқа кететін болсаңыз, мысалы жақын облыстарға, онда сіз сол жергілікті облыстарға хабарласу керек болады. Түсінікті. Енді қазіргі жастардың расында да былай құлақпен естігеннен гөрі көзбен көріп, нақты былайша айтқанда фактілерді талап ететін заманға келіп отырмыз. Бүгінгі таңда өзіңізде бөлісе кетсеңіз, өткен жылы қанша өтініштер қабылданды, жалпы бұл бағдарламаның өзектілігі мен тиімділігі қандай? Өткен жылға алатын болсақ, бізде 12 000-ға жуық өтінім қабылданған. Оны жылына орта есеппен алатын болсақ, 5 000-ға дейін несие берілген. 5 000-ға дейін несие берілген. Өйткені бұның барлығы өте тиімді несие болғандықтан, жаңағы бір жағынан маманды ауылға сақтап қалу үшін, бұл дипломмен ауылға бағдарламасымен үй алу үшін сіз міндетті түрде 3 жылға дейін сол ауылда қызмет жасауыңыз керек, міндетті түрде. Түсінікті. Енді отбасы банкін сіз арнайы маман ретінде келіп отырғаннан кейін, бүгінгі бізді көріп отырған тек қана жастар емес, жалпы қала тұрғыны болуы мүмкін. 35 жасқа дейін енді бүгінгі таңда Қазақстанда жас деп жастар санатына қосылады. Өзіңізде сонымен бөлісе кетсеңіз, бүгінгі таңда отбасы банктің қарсаңында, жалпы қарамағында қандай бағдарламалар жүзеге асырылып жатыр осы баспаналы болу үшін? Бізде әрине мемлекеттік бағдарламалар өте көп. Оның ең ауқымдысы, былтырғы есеппен алатын болсақ, жас шаңырақ бағдарламасымен жаңа есеппен айтып кеттім, 44 маман өзінің үй иесіне, баспанасына ие болды деген сияқты. Бұл жас шаңырақ бағдарламасы маман жас 35 жасқа дейінгі жастарға арналған, үйдің бағасының 10% ғана жинау керек болады. Несиені 5% алады. Бұл өте тиімді бағдарлама, биылғы жылғы жаңағы жоспарлануда. Онымен қатар бізде нұрлы жер бағдарламасы бар. Нұрлы жер бағдарламасымен үй аламын дейтін болсаңыздар, оған үйдің бағасының 20% жинау керек болады. Олда да жаңағы белгілі бір аймақтарда үйлер салынуда, сол үйлерге өзінің өтінімін қалдырады. Егер де өтінімін өтіп
өтінімі қабылданып өтіп кетіп жатса, онда әрине өзінің үйін алуына болады. Нұрлы жер бағдарламасына қатысқан кезде міндетті түрде депозитінің сапасына қараймыз. Оның жаңағы бірге түскен конкуренттеріне қараймыз, сұрауына қараймыз деген сияқты. Депозиттің ашылған, ашылу мерзімі, ақшасы, ішіндегі балы, барлығы жақсы болса, әрине конкурстан өтуге мүмкіндіктер болады. Сонымен қатар бақытты отбасы бағдарламасы бар. Бақытты отбасы бағдарламасы бойынша жаңағы көп баланалар, төрт баладан жоғары балы ата-аналар болса, сонымен мүмкіндігі шектеулі бала бағып отқан ата-аналар болса, сонымен қатар жаңағы ата-анасынан айырылған жетім балалар тізімге енген, сол осылар барлығы бақытты отбасына енеді. Бұл бақытты отбасы бағдарламасы бойынша жаңағы үйдің бағасының 10% болу керек, бірақ несиесі берілетін 2%-бен беріледі. Бақытты отбасы бағдарламасы да биылғы жылға жоспарлануда, но әлі нақты уақыты белгісіз. Біздің сайттан қарап отыруға болады. Енді ақпарат ретінде өздеріңіздің осы сайтты атап өтсеңіз. Біздің негізгі сайтымыз бар. hksbk.kz деп айталады, негізгі ақпаратты алам деп отырмын. Ал егер де именно Қостанай облысы бойынша ақпарат алғымыз келетін болса, қазіргі таңда бізде Instagram әлеуметтік желі бар, сол отбасы банк Қостанай деген, сол жерде барлық ақпаратты біз күнделікті күнде салып отырамыз. Сонымен қатар бізде әр пятница дейді, жұма күндері сағат 5-те тікелей эфир жүргіземіз. Сол жерде тікелей эфирде сұрақ жауап болады, кейбір адамдардың түсінбегендерін болса, айталмағандарын, мысалы, алшақ аудандарында орналасқан халық біздің жаңа тікелей эфирға кіріп, барлық сұрақтарына жауап алады. Түсінікті. Расында да айтып отқан сөзіңіздің жаныңыз бар. Көптеген азаматтардың басым бөлігі қазір баспана алуды көздеп отқан заманға келдік. Себебі расында да қазір өте сөздің ашығы қиын болып бара жатыр. Бұл таптырмас несиелер, яғни өте тиімді әрі пайдалы деп айтуға болады. Әрине жас мамандар үшін ауыл елінде, ауыл жерінде мекен ететін, қызмет ететін азаматтар үшін өте тиімді деп айтуға болады. Сол себепті осындай маңызды ақпаратпен бөліскен үшін сізге үлкен алғыс шексіз. Бұл жас мамандарға болсын, азаматтарға болсын, еңбек жолын енді бастап жатқан азаматтарда болуы мүмкін. Сол себепті олар үшін пайдалы кеңестер деп айталамыз. Сізге де келгеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Рахмет. Жақсы, рахмет. Сау болыңыздар. Құрметті телекөрермендер, осымен бірінші студия бағдарламасы өз мәресіне жетті. Жалпы дипломмен ауылға бағдарламасын иегеріп, болашақта баспаналы болуға туындап жатқан сұрақтарға біз барынша жауап бердік деген ойдамыз. Амандықта жүздескенше.